Сотталғандардың құқықтары сақталуы тиіс. Өткен жылы жазасын өтеушілерді азаптауға қатысты 990 қылмыстық істің тек 17-сі сотқа жеткен. Бұл туралы қоғамдық кеңестің төрағасы Марат Қоғамов мәлімдеді. Бүгін алғаш рет ішкі істер органдары қылмыстық атқару жүйесінде азаптауға қарсы іс-қимыл тақырыбында қоғамдық тыңдау өтті. Ішкі істер министрлігінің басшылығы қоғамдық кеңес мүшелері мен сарапшылар өзекті мәселені жан-жақты талқылау үшін бір алаңда бас қосты. 2008 жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының азаптауға қарсы конвенцияға факультативті хаттаманы ратификациялаған мемлекеттің бірі болды. Содан бері қылмыстық атқару кодексінде реформалар жасалып, заңнаманы ізгілендіру жүзеге асырылды. Оң бастаманың арқасында соңғы 5 жылда жазасын өтеушілердің қатары 30%-ға кеміген. Сол себепті ішкі істер министрлігі коммуналдық тұрмыстық жағдайы нашар колонияларды жабу туралы шешім қабылдады. Қоғамдық бақылау комиссиясы колонияларда жылына бірнеше мәрте аралап, сотталғандармен кездесу өткізуді игі үрдіске айналдырған. Осылайша қызметкерлер жасаған құқық бұзушылықтар мен қылмыстық деректер 4 есе азайған. Нам надо думать. Бізге азаптауға қатысы істерді тексеретін жүйе қажет. Ол үшін ең алдымен прокурорлардың дайындығы жоғары болуы тиіс. Олар объективтерді істің мән-жайын анықтап, таққан айыбын соңына дейін қорғауы керек. Соттарға да жүктелетін жауапкершілік үлкен. Санды аяғы сетіп, қызметін пайланып, әлімжетті көрсететін құзырлы орган өкілдеріне көз жұмып қарауға болмайды.